Мырзатаев ғалым келес айналымға жекпе-жексіз өткізіп отыр деген сөз. Алла жексен бейбарыс. Қызыл бұрышта дәл қазіргі жекпе-жекте ал Қалжанов Нұрбол көк бұрышта өнер көрсетіп отыр. Қалжанов Маңғыстау облысының өкілі. Жексен Жамбыл облысының өкілі. Өте жақсы. Соққа алмасы үлгерді бұл жерде. Нұрболы өткен жылғы Қазақстан чемпионы және дәл осы салмақта Серік Теміржанов бен қоса, дәл осы Жексен Бейбарыс бен қоса фавориттер қатарында, одан бөлек. Оразбек Асылқұлов та бар. Фавориттерінің қатарында өткен жыл Қазақстан чемпионатының жүлдегері, Спартакиаданың жүлдегері, кешіңіздер, Қазақстан чемпионатының 2018 жылғы жүлдегері. Өте жақсы. Тағы да. Күн көрсетуде, бірақ міне қарымта шабуылдарда біраз соққы өткізіп алды. Қалжанов. Қалжанов. Азия чемпионы болған, Қазақстан чемпионы болған жастар арасында. Клинч. Сен өз қарсыласын ығыстыра бастаған сияқты. Кейбір сәттерде міне тіпті бірінші нөмірлі болып жұдырықтасқанын көрдік. Бұндайды әзірше екі раундтың қорытындысы бойынша көрген жоқпыз, бірақ кейбір сәттерде Жексен өзі шабуылға ұмтылды. Бас тартып жатқан жоқ. Өте жақсы. Қорғанып шықты. Міне бірде бір соққысын дарыта алмай қалды. Жаңағы эпизодты байқасаңыздар. Қалжанов Нұрбол. Бокспен айналысып жүргенде 12 жыл. Спорт шебер деген атағы бар. Әрине, Қазақстан чемпион. Финалдық, жартылай финалдық жекпе-жектерге жақындаған сайын бәсекелестік деңгейі жоғарылауда және бұл жекпе-жектерде енді шынымен де былай әр раунд аяқталғаннан кейін жеңімпазды анықтау қиын. Бұған дейінгі айналымдарда шамамен жобалап айтуға болса, дәл тегіз алды екі соққысын. Физикалық тұрғыдан біраз басымдылық бар маңғыстаулық боксшыда. Неге қолдан басқа оны? Өте жақсы. Іштен бірден бас қаудырып жүрді соққыны, байқасаңыздар. Бейбарыс Жексен. Қорғанысқа келген тиген. Келіп тиген соққа. Бір минуттай уақыт бар әлі раундтың аяқталуына. Стоп.
клинштен шыға бере. Соқ қалмасы бүлгерді. Жексен тағды дәлелек бұл жерде. 57 келі салмақтағы. Алғашқы жұпты. Өз. Жекпе-жегін өткіз бүлгерді. Дәл қазір бізге жартыла финалдағы Серік Теміржановтың қарсыласы аталады. Бұл жекпе-жекте төрешілердің бір ауыз шешімнен жеңіске жеткен қызыл бұрышта Жексен Бейбарыс жатыл болса. Жексен Бейбарыс келесі айналымға жолдама алып отыр, ал өткен жылғы Қазақстан чемпионы Нұржан Нұрбол Қалжанов жарыс жолынан шығып қалды. Демек жартылай финалда Жексен Бейбарыс дәл осы салмақтағы олимпиада лицензиясының иегері Серік Теміржановқа қарсы қолғап тиіскілетін болады.